Кеш яхшы болсын, баалы телекараушылар, эфирде Караша Черкеш өкмөтлүк телерадио компаниясынын ногай бөлүгү. Беремиз соңу хабарларды. Икунха каулунун орта мектебинде Совет Союзунун батыры Калмырза Кумуковка мемориал тактасы ашылды. Аналык капитал кепте өкмөтлүк демеу өтүү боюнча федералдык законга түрлөнүштөр киргизилгендер. Айтулу ногай акыны Алиби Романов өзүнүн газ домбырашылары менен биздин юртта конакта болуп кетти. Ногай районының икон халқауының орта мектебінде халқымыздың белгілі ұлы Совет Союзының батыры Калмырза Кумуковқа мемориал тақтасы ашылды. Хабарлайды Рабиат Кокова. Эрклияның эстелікке айланған, өлімсіз дың халқыңа қалған. Бұл сөзлер ұла талық қауғада янларын құрманлыққа берген егітлерімізге айлақ келісілі. Караша айының етісі, икон халқауының мектеп азвары қонақларға толы. Олар барысы Совет Союзының батыры Сахатгерейдің ұлы Калмырза Кумуковтың естелігіне мемориал тақтасы ашылу митингке йылғанлар. Амаламада Караша Черкеш Республикадың халқы үйінің депутатлары, районның басшылығы, Калмырза Кумуковтың қардаш қауымы, эм ауылдың яшаушылары ортақшылық еттілер. Бүгін айлақ мәнелі күн. Калмырза Кумуковтай адемлер тек халқымыздың тул, саулай қыралдың өктөмлігі болады. Олар еткен игітілігі бірде ұмытылмас деп ашты енді Ноғай районының басшысы Энвер Керейтов. Бізде Ноғайда именно қауғы еткен герой біреу. Соны бек сыйлаймыз, құрбыз сыйла, құрбыз ту. Бізім республика сыйлайды. Бізім қаралмыз сыйлайды геройларды. Бүгінгі күнде наш колда Калмырза Кумуковтың атын жүртетін өзінің класы бар. Сол класта саулай зат бар Калмырза Кумуковтың ақында сонда жиғамыз. Әлбетте о заманда фотоаппаратлар нелер жоқ еді, құр бір качке бізде. Ақыртын аннан біраз, мұндан біраз несін біліп, Калмырза Кумуковтың биографиясын біліп, по крупицам, может айтқандай, жиғамыз. Караша Черкеш Республикадың баспа министрінің орынбасары Ислам Хубиев сөзін ясарқа қаратып, сіз өз үкіметіңіздің тарихын, батырлерін, еңгі қалай ұлы ойыман берілген білмей керексіз деді. Өз еліңді, юртыңды яудан қоршалау кие борыш, ама соғыс майданында батырлерші яныңды беру, тік шынты ерлердің касиеті деді амалламада Құмық тұқымның ясы иконы Абдулла Кумуков. Шахид болып кеткен иманның бір кесегі бар біздің қардашымыз Калмырзада да, халқын сүйгені үшін, ерін сүйгені үшін, оға Аллаһу Таала иманның бір кесегін берген. Амаламады жүргізуші иынға ыйылған мектеп оқушыларына эм қонақларға Калмырза Кумуковтың еткен егітлігі ақында толы білдірулерді оқып естірді. 1943 жылдың 24 августында ол өз кеудесімен яудың дотын япқан. Юзілген елдасыларын өлімнен қоршалаған. Қауға құтылғанлы 47 жылдан соң 262-ші Севаш стрелок дивизиясының Суворов орденінің иесі болған полкының әскершісі Калмырза Кумуковқа Совет Союзының батыры деген өрметлі ат берілген. 1990 жылдың 4 октябрінде сол зат ақында указға Совет Союзының президенті қол басқан. Түсілі біздің ауылдыңда башысымен, район башысымен Энвермен Керейтіпін ойланамыз. Мына орта орамда қауғыткенлердің әлеясында біздің батырымызге со Калмырза Кумуковқа эстелік самаға ше. Сол соны ойланамыз, керек бізім халқымызға. Несен орта ораман көп адамлар да үйреді, машинер да үйреді. Басқа регионлардың адамлары да келеді, кетеді. Соларды көршін деп бізім ауылымызда сонды икон батыр адам болған деп бауға заманды. Амалламада икон халқ ауылының оқытушысы шайыр Хасан Жымакулов Калмырза Кумуковтың естелігіне бағыслап язған ятлауын оқып естірді. Халқым менің, өктем болсаң жүрегін,
Олын сенің өрмет дүріп көмірген сау құралыға жегетлігі бергілі даң етіріп, батыр атты берліген. Енің барысында олдың имамы Мұхарби Хаджи Абиев ұлаталық қауғада қалған әскершілердің янына тейсін деп дуа оқыды. Мемориал тақтасына шу сыйды, Ноғай районының басшысы Энвер Керейтовқа, құмықлардың ясы иконлеріне әм ұлаталық қауғадың ветераны Якуб Қарасовқа берділер. Бүгінгінде надай даска мемориалыны ашылды. Нұмырадымыз икон памятник самаға, әнерді памятник тоқтамыстан кеткен қауғаға, қауға еткен әргетілген памятниктің қасына соға икон памятник салық болымыз. Ол бізде біреу ялғыз героимыз, батырымыз. Оны мұтпа керекті, ясияуқа көтірісі соны білмеге керекілер. Өктемшіп, сүйініп, надай героимыз болын деп, ермеге керек. Ноғай халқы өзінің батыр ұлын есінде сақылайды. Оның атын орамлар, мектеплер үргістеділер. Рабят Кокова, Аладинаев, Али Бастанов, соң хабарлар. Ноябрь айының бірінші күнлері қоңысы қардаш қарашай халқының тарихында ең ауыр күнлер боладылар. Язалауға шыраған мүлеттің юрек ярасы бұғын бөші де бітпейді. Біздің мүлетте де сол ауыр еларда язалаудың азапларына шыраған арасты олар. Толы хабар алдыдағы беруде. Белгілі ямағатшылық политикалық әрекетшісі, Ноғай совет адабиятының тұзушылерінің бірісі Хасан Булатуков оға берілген қысқа уақыттың ішінде көп затты етпеге етіскен. 1927 жылда совет партиялық школасын бітіргенен соң ол областың маданият бөлігін арасы көп кетпе апкомның ұйғынлаушы бөлігін башылаған. 33-ші жылда Хасан Булатуков Черкесск областының екінші секретарі болып құлығытып баслайды. Ялған хатлар, шағулар, шүшсіз әдемлерді сылатулар, өкінішке бұзатлар 30-ші жылдардың нышанлары еділер. Сөйтіп, бір шүшсіз халқының алал ұлы Хасан Булатуков 1937 жылда язалауға ұшырайды. Хасан Булатуковтың ауылға бейік үйкен пайдасы болған, не десең, со қиын жылларда бір екі үш қойы болған, екі үш сиыры болған адамдарды высылқай бері тамы онлар. Хасан Булатуковтың арқасымен көп адамдар ауылда қағанлар. Сонан себеп, оның пайдасы үйкен деп санаймын. Соңында колхоз болған заматында да, қаған жылларда да Хасан Булатуков бірін өз ауылын тасламай үйкен орын алса да, ол екінші секретар болып құлық өткен апкомды. Ауылға келіп, ема сайын ауылдың керегін сорап, ярдам етіп тұрған. Елена, оның қызы Елена, Хасан оның туғаны көргі ұйық. Не десең, оны врах народа деп бір-екі адамның айтқанымен, күнілігін адамларын айтқанымен Хасан Булатуков тұтнаққа түскен. Елена туған заматында абайы оны қолына ұслап алып барған жүрманы тезіресіне. Кімді деп сұраған заматында басында яулығын шешіп деп көрістікен. Сонымен Хасан білген ол қыз туған екен. Хасан Шахим ұлы Булатуковтың яшаудан тайуы оның әйелінің яшауын асты үстіне ақтарады. Ата-анадың бауырында өсік баладың кішкенекей Елен адыңда яшауы бұрылғысылы түрленісілер боладылар. Оның анасы София қуғынлықларға шүреғын аңылап кішке Елен ады қайнанасына қалдырып, өзі тыс қыралға қашып кетеді. Сөйтіп Елена анасынан дайырлады. Аналарының айтқанларын, ескерулерін, оның әулетлер есілерінде берік тұтадылар. Елена Хасанованың маңлайына язылғанын ол тиісілі көтерген, ама жүрек яралары оға бірде тынышылық берге жоқлар. Мама өз разылығын айтып тұратан еді, не десең мамады яңғы тапқан заматында, не де больницадан врач айтқан. Сізді бүгін әкетек, мамады неге детдомға бермеге керек, а авасын гулаққа бермеге керек. Потому что она да и не деп. Сонман кеше врач, орыс врач, киімлер әкеліп, наларды шығарып еберген мама. Авасыман мына қолында ана кішкені кей балады сылап, октябрь айында суық қайды. Яяу Черкескеден балтауына келіп, ауызыда еғылған яяу. Сонман соны ана атайлар қайды зат етейін білмей, черкешілерге әкеткен. Имакау Хаджисқақ деп, үш ай где-то ясырып тұрған соныларды үйлерінде. Біреуі де көрмістіп, саучеда еді. Сонда ясырып тұрған соларды. Оды тоқтамыстан да мұны көп адамлар кешелермен келіп, онлары таусылған мекеніналарды не деп сөйтіп, ярдамды етіп тұрған адамлар да болған.
Сөйлігі күнде Ноғай халқының өрленуіне, Ноғай әдәбиятына өз үлістерін кіргіскен бұл адамдардың атлары мұтылға йоқлар. Булатуковлар атасыман қызы бүгінде өз кітаплары, шығармалар арқалы яс адамдармен ойларман бөлісілдер, кеңес береділер, көплерге йол көрсетуші де боладылар. Алимат Матакаев, Алибек Ешеров, соңғы хабарлар. Бәлі елдасылар, сөйлі болса ертеңгі күн әлі ақында білдіруді қарамаға қылас. Ертен Қарашай-Шеркеш Республикасында күн әлі бұлытлы. Ауа 3-5 градусқа дейін еліне. Ноғай районда суық ляқ, күндіз ауа 2 градусқа дейін еліне. Кеші 0 белгісіне дейін түсік. Ел күн туар яқтан есі. Черкесікте бұлытлы, күндіз ауадың елуі 4-5 градусқа дейін етік. Кеші ауа минус 1-ге дейін суық болақ. Ел күн туар беттен есік. В любой борьбе натиск сменяется затишьем. Может наступить день, когда снижение качества станет нормой. День, когда псевдодиваны заполонят планету. Но день, когда мы в этой борьбе оставим наших покупателей, не наступит никогда. Ангажемент. Брендовые диваны-трансформеры уже в продаже. Мебельный салон «Ангажемент». Город Черкесск. Улица Октябрьская, 392. Адай Хабляуында Қараша Шеркеш Республикасының башысы Рашид Семрезовтың тоқтасымын бүгінлерде ремонт құлықлар толы кепте бардырладылар. Сосы құлықлар әлі 2017 елда басланғанлар. Көп шарлақлы үйлердің азбарларында бардюрлар ауыстырладылар, ендігісімінді бағалар үшін ойын майданлар салынеқлар. Онан басқа болып құлықлар ерлі паркта да барадылар. Мұнда шырақлар, қоқсилатан орналар салынеқлар. 2022 елда сосы құлықлар ұзына келмей кереклер. Халқының игі айтулы ершілері қайса адемнің жүрегінде өктемлетеділер. Ама өкінішке көп тиесілі адемлердің атлары тарихта шаң басып жатадылар. Сондайлардың бірісі икон халқ ауыл мектебінің бірінші тамадасы Магомед Джагапиров болады. Толысынша алдыда беруде. Қауғадан алдыңы еллар қыралға еңіл түледілер. Ямағаттың көвісінде білімлері болмай оқып язып білмеген шақ еді. Совет власты сол яртіліклерді тайдыру мұратты, кішке ауылларда да мектеплер ашып баслады. Еркен халқауының мектебі Қараша Шеркеш ерінде бірінші школа болады. Ене сонда біріншілерінің санында айтулы яратландырушылар Абдул Хамид Жанибеков, Магомед Санглибаев пен бірге Мусадың ұлы Магомед Джагапиров та құлығытып баслайды. А икон халқауында мектеп ашылғанда ол өзінің ауылының балаларына білімлерінің қапысын кең ашады. Икон халқ ауылында бірінші мектеп ашылған заманда Магомед Мусович сол школа несін мектепті басшылаған. Магомед оқытқан көп ясыларды, қызларды, оның оқытқан адамлары Али Апасович, ода Заулай Яшауын школда құлық өткен. Казандеев, Джумаев Амид, оның оқытқан балалары Кумратова, Шура, Кумратова, Рабье, ем көп сонда яслар, ем қызлар. Магомед Мусович Джагапиров яшаудан ерті тайған үшін оның ярықландырушы ісі босына кетпеген. Оның көпілеген оқушылары түз елға мініп, оқу білім алып, мүлетінің атын сыйман айттырып келгенлер. Ат тұяғын тай басар дегенге ұса, бүгінгі көнге тек оның енлер туыл, әлі еншерлері де оқытушының атын алдыға сыйман айттырып барадылар. Өзім атайымды анам айты ескемен 1910 жылда Қарамсай ауылынан көшіп, икон халыққа келген. Анам көп айтып тұратан еді, адам бірінші болып педучилищті құтылып, тоқтамысын. Икон халқ ауылына учитель болып келіп, директор школы оқылуға өткен, бірінші директор школы оқылуға өткен, қауғадан алдын, қауғадан соңда бір ел оқылуға өткен, 46 жылда директор школы болып. Оны көтер замандар айтып тұратан, ол мен есінде қалып, есінде тұрады.
Білімлері болмаса, ауыл балалардың келектегісі жоқ. Тек білімлер арқалы мүлеттің алдында кен амалар ашыладылар. Тек білімлер арқалы халқы үрленеді. Бұл сөзлерді Магомед Джагапиров ие айтатаған еді. Оқытушы ауыл мектептің бірінші башысы Магомед Мусавич Джагапировтың 115 жылығына рас барып, біз оның атын халқтың есіне сағылымыз келеді. Етілінген игілік мұтылмасқа керек. Мына күннерде бізім юртта қонақтан оғай халқының айтулы ақыны Дағыстан Республикасының сыйлы артисті Альби Романов өзінің кішке оқушылары домбырашыларман болып кетті. Оларды бізім хабаршымыз Фарида Сидахметова елікті. Толы хабар бізім алдыдағы репортажда. Ноғай халқтың айтулы ақыны Альби Романовтың аты бүгінлерді саулай түрк дүниясына белгілі. Оның ерларын қайсы ердің есінде де сүйіп ерлайдылар. Әлбидің көптен бері бір үміті бар еді. Ол өзі туған Күнбатар ауылында Санет мектебінің филиалын ашып, кішкей балаларды домбыра шалып үйретпе. Еміні 5 елдің ішінде сосы үміт толып бар етір. Ем Әлбидің ясы оқушылары Қобан Ноғайға келіп, өз ұсталықларын көрсеттілер. Черкес қаладың баспа үйінде Альби Хубевич ерлі баспа амалларына пресс-конференция берді. Ем журналистердің көплерген сұрауларына яваплады. Айтып озба керек, біздің республикада яшайтан бәрі халқыларды домбырады сүйеділер, ем икон авасылықпан бағаларды тыңладылар. Қарашай Шеркеш Республикадың Ноғай ел регионалық мүлет мәдениет автономиясының башысы Валерий Казаков 30 елден бермен Альби Романовтың өнершілігіне елына ес беріп келеатыр. Валерий Сеперович Альбиге әлі де 10 елар артты Ноғай халықтың ақыны деген атпан белгілеген. Бүгін болса, ол Альби Хубевичтің тербияланушыларына разылығын білдіріп, оларға Ноғай ел ФНК-дың сыйлы грамоталарын ұзатты. 3-4 ел домбыра шалып үйрене тұрған балалар сосындай ұсталықларын көрсеткеніне бәрі елғандарды сейреттілер. Ем көпке дейін оларды сахнадан ебермей тұрдылар. Фарида Сидахметова, Рашид Токов, соң хабарлар. Альби Романов пан студияда кеңесуді, ем яз домбырашылардың аңларын сіз біздің келіктегі эфирлерде көрме боласыз. Балалары болған әйелдерге аналық капитал кепті өкіметлік демеу өту бойынша федералық законға түрлінісілер кіргістілгенлер. Егер мұнан алдын сертификатта алу арзе бір айтер келген болса, әндіден алып, бұл қылыққа 15 күн сымарланяқ. Пенсионлық фондтың социалық төлеулер бөліктің башысы Нина Заузановадың белгілеуінші, бұл ел октябрьге дейін Қараша Черкеш пенсионлық фонды 32 мың аналық сертификатлар берген. Еске салақ, бұл үкімет программа 2021 елдің 31 декабріне дейін қолығы тек. Үш айдың бойында Қараша Шеркеш Республикасының Денқару Культура Спорт Министерствасының ұйғынлауымен футбол ойыны бойынша чемпионат озды. Мұнда юртымыздың 14 футбол командасы ортақшылық еттілер. Чемпионаттың қалыбында 90 матч ойналды, 13 тур озды. Эммене әдеттегінше Ноғай спорт батырлері икон халықтан айтулы Шабден командасы бірінші орынның иесі болды. Яңлардан Қарашай Шеркес Республикасының футболдан чемпионаты озды. Күшлі чемпионат болды. Салай, біздің республикада қалалардан, райондардан командалар бар еді. Сордың ішінде Шабден бірінші орын алды. Мына чемпионатты еңіп, біз ноғайлар көрсеттік өзімізді, ноғайлар футбол ойнап біледі, футболды сүйетті. Бір-ек елін ішінде Шабден көп турнирлер еңді, республикан ішінде, Россиян ішінде, Нагайский лигады еңдік, біз салай дүниада ноғайларын ішінде. Соз атларды көріп, біз артымызда балар өседі, соз атларды көріп, біз елімізді аляқтып, ойланама мен. Алдыға қарасақ, келікте на чемпионатта болақ, Нагайский лигада болақ, Нагайский лигадың келікте 5 ел болақ Нагайский лига.
Турцияда икон турнир этик болдылар. Со біз мұратларымыз бар. Со Нагайский лигады еңмей келікті. 5 жылдық турнирдің кубагнама. Білдіру бөлігі өз беруін бітірді. Алдыдағы Юматек яқшы хабарларда келсін. Мен болсам сізбен аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.